Сәлем, достар! Баршаңызға қайырлы күн, достар! Бүгін өте қызықты видео болайын деп тұр. Себебі біз 24 сағат кухняда өмір сүреміз. Иә. Достар, мына Тамикошта лапки бар. Жасминде де бар тұғын. Қақта, Жасмин, сенікі? Сумкада. Сумкасы қойыпты. Достар, өте қызықты видео болады. Сондықтан осы видеоға обязательно лайк басып, коммент жазып және де тіркелуді ұмытпаймыз, иә? Біз қазір не істейміз? Біздің любимый комнатамыз бұл кухня. Бірінші очередь қазір мына бардакты жинауымыз керек, иә. Достар, өмір сіздерге бұндай видео мүлдем түсіріп көрмегенбіз. Үй жинап жатқан, иә, негізі біз үйді күшті қылып жинайды Жасмин мен Тамикош. Бірақ сіздерге көрсетпейді екенбіз, иә. Енді бүгін көрсетеміз, иә. Давай бірінші видеоны осы үй жинаудан бастайық. Біз жаңа ғана шай тамақ ішіп алдық. Енді Тамикош пен Жасмин екеуі жинайды. Жандарым, жандарым, алтындарым менің. Осындай ақылды қыздар. Шай ма? Жоқ, болдым, ішіп болдым. Қазір сосын, кстати, қазір мына жақтың бәрін әдемілеп жинап болғаннан кейін Жасмин мен Тамикошқа мен обед заказ берген болатынмын. Бургерлері, наггетсылар, осыларды қазір жейді. Бұны мына жерге пока что қоя тұрайық. Бірінші жинап алайық, иә. Иә, барлық заттарды бірінші осы жаққа тасып аламыз. Молодцы, қыздар. Молодцы. Мама, маған тұз. Иә, сендерге. Иә, мен сендердің апаларың. Маған сок. Мақұл, мақұл. Аха. Менің алқамнан слайм. Тами, оның ішінде не бар? Мынандай ғой. Так, бұның ішінде сырники бар. Бұны холодильникке салып қоямыз. Там. Кел, так, холодильникке салып қой. Достар, бүгін өте қызықты видео болайын деп тұр, иә. Сіздер Жасмин мен Тамикоштың қандай Шайдың шаған. Жағда төбеге қойып беремін. Қандай пысық екенін көресіздер. Жауып қою керек. Жаңғақпен бізде бұл Меккеден келген құрманы біз ана жерге қоя тұр пока что. Мына тастайын ба? Иә, мусорларды сол пакеттің ішіне тастасам болады. Домойкаға саламыз барлығын. Мынаны жеймін. Папам. Иә, соны тоже сол жерге әдемі қылып жинап қой. Папа, мынаны. Біздің папамыздың столын қарасаңыздаршы, достар, компьютерный стол кухнядағы. Міне, осындай әдемі кресло алған Жасмин. Ыңғайлы ма екен, Жаш? Күшті, иә. Сенің осындай ноутбугы несі тұрады. Мен алыстап тұрмын. Так, Тамикош мына жерде мусорлар салып жатыр. Так, мынау уже кір ыдысқа жатады, бұны да құртайық мына жаққа. Ал мынау кола мына жерде тұра берсін. Ал мінекей, достар, бүкіл посудалардың бәрін посудомойкаға салдық. Қазір мен өзім басып беремін. Мына өйстіп қосамыз, міне, өзі жуып тұра береді. Мына жақтардың бәрін тазалап қойдық. Енді бургер. Иә, еще мына жақтарды да тазалап қойдық. Енді біз бургер жеуімізге болады. Келіңдер, ашамыз. Распаковка чек. Оның ішіне Арыстанчикқа қоймайсың ба сен, Тами? Жақта тағы да соктар бар ғой. Это мое. А, соны ішкің келіп тұр ма сен? А, Мақұл, это іше бер. мое. Онда біреуін Арыстанчикқа қойып қояйық. А, мынаны Арыстанчик. Мақұл, мынаны Арыстанчикқа қойып қояйық. Арыстан қазір ұйықтап жатыр. Кейін не болды? Не бар екен ішінде? Көрші. Көр, ашып көрейік, іштерінде не бар екенін. Картошка, оның ішінде картошка, ол Тамикошка. Тами, саған. Мынау чизбургер саған. Так, еще тағы да бар негізі заттар. Міне, мынау бізде Чикен. Чикен. И мынау, ой, еш ала алмай жатыр мынаны. Жыртып аша сал, мынаны жырта сал. Наггетсы. И мынау бізде наггетсы. Міне, толық. Бірінші бургерін тауысып аламыз. Иә, бірінші бургерді жақсылап жеп ал. Ас болсын, қыздар. Ау. Кетчуп, кетчуп холодильниктен алсай. Холодильникте кетчуп алса. А, дәу кетчуп бар ғой. Соны алып жағып жер. Біздің Жасмин кетчупқа жас көреді, достар, бірақ бізде Тамикош ұнатпайды, иә? Тами, сен ұнатпайсың ба Ана кетчуп? шек Тамикош кішкентай кезінде қандай өліп қалды. Сөйтіп ойлап қалдым ба, не? Жасмин, қараңыздар. Жасмин, Жасминнен лайфхак. Бүйтіп мына жерге қазір кетчупын өйстіп істейді да, сосын батырып батырып жейді. Кетчуппен батырып жеген жақсы көреді ғой, Жаш. Жақсы көресің ба, Даш? Ей, жаным. Ас болсын, қыздар. Вы заслужили. Кухня жинап қойдыңдар ғой сендер. Ей, жандарым сол. Қазір енді біз жатып телевизор көреміз, точнее, планшет көреміз, мультик көреміз, иә. Ей, жандарым сол. Достар, мынаған екеуі отырып алып, асмр қойып қойыпты. Ноутбуктар, ой, планшеттерінен, ноутбук дей бердім ғой, планшеттерінен АСМР көріп, өздері жеп отыр ғой, аппетитный болып. Ас болсын, қыздарики. Рахмет. Жендерім менің. Асылар. АСМР жеп отыр екеуі. Бізде Тамикош тауық, осы наггетсыларын қатты жақсы көреді, иә, Тами? Иә, ушамсың, сен де жақсы көресің ба? Жеңсің. Бізде уже кеш батты, қыздар шаршап, дивандарын әкеп алды, міне, осы жақта ұйықтаймыз дейді. Енді напоследок ойнаймыз ба? Иә. Давайте Тока Пока ойнаймыз да. Давай кухня істейміз бұл жолы, иә? Давай, кухня күшті, кухня ойнастырамыз. Ал, достар, мінекей, Тока Пока ойындан біз қазір кухня жасаймыз. Давай, қандай цвет болады сенің кухняң, Гәш? Давайте мен. Ана мишка холодильникті қараса, ішінде вкусняшкилермен, типа автомат қой, иә, тиын салып аласың ғой, иә? Иә, тиын салып аламын. Маған обычный ұнайды. Короче, классикалық түрде ма? Мхм. Синий цвет қыласың ба, серый, синий, иә, сондай цвет қыласың, ақ, вау, ой, қандай істейсің? No way. Ана жақтағын. Классический ма? Я классический. Ана тұр ғой, міне, міне, екі не, екі газ ұқсайды ғой мынаған. Мақұл. Вау! Вау, синий цвет на золотистый синий әдемі болады екен, иә? Мына іште бар екен. Ананы алып тастап, осыны қойсай. Жоқ, маған ал керек. Короче, қазір Жасминнің Золотистый мынандай бар екен. Вытяжка, молодец. Енді Әдемі, стол. әдемі. Давай. Стол. Стол, столға Тастаған ақ тас цвет бола ма? қоясың. Молодец. Пол мен стенаның түстерін өзгертейік. Иә. Так, менікі столдан. Аха, столчигің, аха. Вау, көк түс бола ма? Вау, какая красота! Апаға ұқсап қалды апаның үйінде. Апаның үйі сияқты болып қалды ма? Иә. Күшті болып тұр. Жиналып тұр. Жиналып тұр мынау. Жинап қойдың ба? Молодец. Тағы не қоямыз? Бөпеге. Бөпе. Так, енді мынау. Стена ше? Иә, стена. Стеналарды істеп қойсай. Так, ашық Стеналарда. Түс қыласың ба? Қандай түс қыласың, или темный ма? Вау, Ой, мен мынаны күшті болды. И енді обойды. Күшті. Ойбай, болып кетті. Мынау әдемі келеді екен, иә? Шөп қойсаңыз, вообще әдемі болады. Иә, шөп қойшы, мен де шөп жақсы көремін. Менде ол. Вау, күшті, күшті цветтер бар екен ғой, цветочки. Вау! Болды ма? Қазір келіп тұрады. Мә, достар, мына кухня енді топ болды, маған ұнады мына кухня. Ана гүлді қойшы, мына көк гүлді. Мына ма? Мына көк гүл тұр ғой. А, Мынау, мынау, мынау қадалмай ғой. Қадалып тұру керек па бұл? А, Иә. Қадалып қояйын ба? Қоя берші, или ұзақ уақыт алады ол, иә? Иә. Мынаны қояйық та. Давай, соны қой. Это красиво. Вау, это какая красота, иә? Әдемі болды. Уа, болды енді, Тамикош істейді, давай. Ал енді, достар, Ой, Тамикош халик. жасайды. Менде Қандай түс жылтырақ. жасайсың? Уа, О, Томи. Тамидікі, короче, фиолетовый түс болайын деп тұр ғой, иә, примерно. Вау. Вау, бірінші холодильнигін жасады. Мынандай әдемі. Ух ты! Ух ты! Тамикоштың да кухнясы әдемі. Өзімге осындай болайын алайын деп десем, тұр ше. көрмей қалдым. Таппай қалдың ба осыны? Иә, осыны тап. Болды, оны қойып қойдың. Енді басқа нәрселер. Стол қой, А, иә. орындық қой. Күшті орындық аламын қазір. Давай, қандай түс қоясың? Тамикош қандай? Ух ты! Тамикош Ё-моё, қой. прозрачный ғой. Прозрачный. Радуга прозрачный. Енді стульчик қоясың. Прозрачный стульчик бар еді ғой, Иә, иә? сосын стена аламын. Давай, давай. Ема! Күшті, күшті, Тамикош. Бөбеге де аламын еще. Тағы Бөбеге. екеуін қойып қой. Аха. Ей, жаным. Көп кішкентай болса да, вкусы күшті, иә, достар, Енді қарасаңыздаршы. Бөбеге. Аха. 5 жасар қыздың істеп жатқан күшті О, несі. мынандай күшті О, бөбеке. әдемісін ай. Желтый. Арыстанчиктарын Енді стена. ұмытпайды әйтеуір. Арыстанчигін ұмытпайды. Ей, жандарым сол. Бізге Енді стена. холодильникке холодильникке алу керек. А, холодильниктің ішіне зат саласың ба? Е, достар, холодильниктің ішіне зат салуға болады екен ғой, кстати, иә? Тамақтар салуға болады. Міне, қарасаңыздар, кәдімгідей тамақ салуға болады. Күшті. Панкейк салуға болады екен. Ух ты! Морозилкаге салып қоятын еді панкейкті. Тағы не бар? Күшті. Ала. Әні, печенюшка. Сондайлар салып қоюға Мынандай болады. Күшті Давай, тұлақ сондайлар. алам. Аха. Тағы бір екі зат қой, и біз не қояйық та? Дастарханға да қойсаңдаршы осындай вкусняшиктер. Қарасай сен. Мына, мынаны қарасай. Тасқа тұр. Бұл, иә. Мен болсам, міне, бүйтіп қойып қоятын едім. Уа, қарасай, күшті болды ғой. Вообще. Ух ты! Ой, бей. Ой, уа, ана ішіндегі заттар алынады екен ғой. Төбеге қойып қой десең, дастарханға қойып қойса, алынбай қалды дастархан. Енді Тамикош полмен Күшті стена мынандай істеп жатыр. тұлақ алам. Ой. А, ол бұл пол ғой, иә. Ей, ух ты, Тами, сенің ше, мынау кухняң енді вообще топ болайын деп тұр ғой. Ух ты, красота. Иә. Екеуіңдікі де ерекше ерекше. Ема, мультяшный болды ғой. Енді Тами. Гүл. Давай, гүлдерді істеп қой. Істеп қой. Аха. Қандай гүл істеп қоясың? Вау! Космический бір күшті болды ғой, Тәм, сенікі. Мә, достар, Ананы негізі қойсай. Вкустары әдемі, иә? Мынаны қойсай. Не? Күшті, күшті вкустары. Мынаны қоямын мен. Және қой, иә, иә, иә. Күштісің, нежный болды Тамикоштың кухнясы. Мен Тағы қандай гүл дастархан- қойып қоясың? Сен қандай гүл қоясың тағы? Мынаны қоя алатын Иә, шығар. иә, қоя аласың. Қоя Давай, алады. қойып қой. Вау, супер. Міне, достар, короче, мынау Тамикоштың кухнясы Ой, ғой. мынау жапып қояйық. Мә, күшті шықты, маған қатты ұнап тұр. Мынандай болған екен. Короче, міне, қараңыздар, қой тұр. Мынау Жасминнің классический стильдегі кухнясы. Тоже сдержанный, әдемі болып тұр, да, стильный болып тұр. Мынау Тамикоштікі мультяшный болып тұр. Достар, енді баға қойып кетіңіздер. Сіздерге кімнің Менде кухнясы жүз ұнады? шығар. Мынау Тамикоштың кухнясы, мынау Жасминнің кухнясы. Екеуінің де фантазиялары зор ғой енді, вообще шок болдым мен. Мә, күшті, бізге қатты ұнады. Ал, достар, осы видео ұнаса, обязательно лайк басыңыздар. Және де осы Егіздер арнасына тіркеліп кетіңіздер, иә? Ана лайк бар да, сол басыңыздар. Иә, пока, достар. Пока.